құрметті ханымдар мен мырзалар, бүгін міне Алатаудың бауырында, Жандосов ауылында осыдан 30 жыл бұрын сонау Айсу факультетін бітіріп, бүгінде дүниесінің түкпір-түкпірінде әр салада еліміздің мақтанышына айналған, ұлдарын ұяға қондырған, қыздарын қияға қондырған аяулы жандар бүгін міне Алматының төрінде бас қосып жүздесіп отыр. Қош келдіңіздер, құрметті ханымдар мен мырзалар. Албарытты жастық шақтың бұрқатып жүр дауылын, жалын атқан кездер қайда, білмедің бе бауырым, балаусалы балғын гүлдер, гүл шырайлы көктемдер, көшін түзеп жөнеп берді-ау, алыстатып ауылын деп мына осыдан 30 жыл бұрын осы Қазақ политехникалық институтында өрімдей міне студент болып, бүгінде үлкен маманға айналған еліміздің мақтаныштары ендеше осы кешімізді ашық деп жариялаймыз. Қуаныштарыңыз құтты болсын. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Бүгін енді құрметті қалай сонау жастық кезге саяхат жасап, сонау студенттік кезді еске алып отырайық деп, осында ұйымдастыру комитеті слайдтар, сонау өмір жолдарынан, сол өмір парақтарынан сіздерге таныстырып өтсе деп отырмыз. Ендеше осындағы АТР факультетіне мына Қайрат ортаға шақырды, Қайрат мырзаны. Асыл факультетінен Айнагүл шақырса, слайдта сонау студенттік кездегі қызықты күндердегі күндермен таныстырып өтсе. Ассалаумағалейкум, ханымдар мен мырзалар. Вечер добрый, дорогие сокурсники, сокурсницы, однокурсники АТМ 82, АСУ 82. Қош келдіңіздер. Өте тамаша, қуанып отырмыз. Осыдан мінеке жаңа еске алып отырмыз. Сонау қыстың ортасында, февраль айында осы осындай мақсатқа жету үшін өзім чат аштым. Ең бірінші АТМ 82 деп аштым. Одан кейін Сұлтан мырза асу бар ғой деп асуды қостық. Артынан содан кейін Айсу болды. Айсу кәсіптей болып, сол мінеке группадағы өзіміздің достарымыз жан-жақтан табылып, мінеке Құдайға тәуба шүкір, сонау 50-ден асып, мінеке бәріміз бас қосып, осы бір ойда болып, осы бір дастарханға бас қосып, осы бір шаңырақта өзіміздің бір-бірімізді сонау сағынып, бір-бірімізді көргіміз келіп, сондай қуанышпенен мінеке осындай бір дастарханға бас қосып отырмыз. Құтты болсын бас қосқанымыз. Однажды студенной зимней порой, февраль месяц, Хайрат открыл чат на WhatsApp. Группа АИСУ 82. Самое главное, что не разделил АТМ и АСУ. Написал АИСУ 82. Мы очень рады. Очень много было предвстреч вот этой долгожданной встречи 15 июля. Кто был в марте, пожалуйста, встаньте. Кто был в марте в Бочонке? В марте был в Бочонке. Пожалуйста, встаньте. Бенсад, Султан, Абиген, Алихан. Пусть это заложилось. Да. То есть была заложена программа, дата на 15-16 июля. То гуляем, ребята, 2 дня. Кто согласен? Я согласен. 2 дня гуляем. За 30 лет мы можем себе это позволить.
ханымдар, қыздар, жігіттер, астарыңыз дәмді болсын, алып отырыңыздар. Енді 30 жыл бойы қандай бір-бірлеріңізге сондай айтылмаған ойларыңыз, тілектеріңіз болса айтып, осы жерде тойымызды бірге өткізейік, жақсы өткізейік, көңілдеріңіз көтеріңкі болсын. Енді кейбір адамдар, арамыздағы достарымыз келеміз деп отырып, келемей қалғандар бар. Солардың тілектері, ойлары бәрі орындала берсін. Сіздерге рахмет, алып шығып отырыңыздар. Теперь мы точно знаем, по ходу бизнеса очень много летают по стране. Теперь я точно знаю, в каждом городе у нас есть однокурсники. Встречались в славном Таразе, встречались в славном Шимширайле, Шымкенте, встречались в Астане. Ну, Алмата это уже не вопрос, трижды встречались. И каждый раз уходили с таким теплым волнением, окунулись минус 30 лет назад. И вот эта молодость я носила с собой в душе. На этой встрече теперь вообще все омолодимся. Кто за? Все за. Ал бірінші достарында кездесу үшін, достар үшін алып қойыңыздар. Ал ендеше құрметті қалайық. Бүгінде сонау өздеріңізбен бірге оққан қыздарыңыз сонау Москвадан, дүниесінің түкпір-түкпірінен осы күнге асығып келген қыздарымыз бар. Қуаныштарыңыз құтты болсын деп отырып, ендеше мына слайдты қосса қазір, слайдпен таныстырып өтсе. Сонымен Қайрат мырзаменен Айнагүлді ортаға шақырамыз. Сонау студенттік кездерінен қызықты күндерін еске алып, сол суреттерді тақым еткен. Вот это была подготовка. Алматы, бочонок 3 марта. Кого узнаете? Султан, Жулдос, Хайрат. Это Аслан Асу-81. Это предвстречи сегодняшней встречи. Жулдузай, Хайрат. Атынчиков, Хайрат, Хайдасып. Или какой? Предыдущий слайд можно? Нельзя? Вот Канат, вот Канат. Канат, там Алмаз сидит. Вот Алмаз, вот Гульнара, вот Амштаб, Майка. Вот Абдразак, вот Зубдоз. Не успел. Алишер, Казак. Вот Алихан посередине, вот Зубдоз, вот Султан, вот Айнагуль, вот Бекзат. Узнали, да? Узнаем, друзья? Вот. Мінекей мен, міне Акуштаб, Гүлнара и Хайрат. Вот мінекей Абдразак, Гүлнара, мен. Это предыдущие встречи. Вот, міне. Вот это тут. Вот смотри. Это Гүлнара. А? Тропе. Ой, Ерболат. Ну, мне Володя. Да. Назад можно? Жулдузай. Отцу 82-4. Россия.
Не проходит бессмертно, и юность душа наша все же бессмертна. Как молодым мы были, Есть всем вспомнили Аллах, Лариса Медик, Салтанат, Костя, Нурлан, нас тогда Назар, Костя, без усмешек встречали. Все цветы на дороге выбросили. вот Вадим, Маржан, Лишь измены Джамбулат, простить вот Махмуд, ничто на земле не приходит бесследно, и юность Айбек Шингас, все же бессмертна, как молоды мы, как молоды мы, как искренне верили в себя. Арстан, Первый тайм мы уже обыграли. не успевать перечислить. Аттарын айтып үлгермейсің. Әуесқан бейжуаны жоғыр жақтан. Когда-то узнаем. Арстан узнаем по бывшим кудрям. Типа, да? И сердца забыть Достар, бір минут. Арамызда бірге оққан, студент кезде бірге оқып, бірге оқып, арамыздан өткен достарымыз бар. Соның біреуі мен есімде Гаубай деген бауырымыз. Соны еске алып бізге және де кім бар, мен білмейтін айтып жүрсеңіздер. Дорогие однокурсники, просим минуту молчания для тех однокурсников, которые не дожили до светлых дней. Минуту молчания. Рахмет жігіттер, қыздар. Адам өлсе де дейді, жаны рухқа айналады дейді. Алты қат аспанның ар жағында болса да, жердегі өзінің тіршілік иелерінің, достарының, ең жақын жүретін адамдарының есін алғанын біліп сезіп жатады дейді, құрметті ағалар. Енді кеше ғана осы студенттік кезде бірге жүрген жолдастарымыз да бүгін бір аудан түсіп жатқан шығар. Құрметті қонақтар,
бүгін мына сөз берген кезде мына атайым 82 бір асу 82 бір деп осы группамен беріп соларға тілек айтқызып содан кейін сол адамдар өздерін таныстырып өтеді. Ендеше міне құрметті қалай қуаныштарыңыз құтты болсын деп отырып, биыл мына Алматыда тойласаңыздар, енді 40 жылдықтарыңыз сонау әсем қаламыз Астанада тыңдаңыздар, сол жерде қарсы алыңыздар дегіміз келеді. Ендеше сонау жастық кездеріңіз еске алсын деп осы бір тамаша әнімізді біздің жерлесіміз Алтынбек Оразбайдың тамаша әнін сіздерге арнаймыз. Ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз дәмде болсын. Сарардан саған таңдап сәлем берем, атамды мәшһүр еттің әлем кезен. Байтақ елкендігіңе қайран қалам, бабалар даралығын дәлелдеген. Сарқан түр екенсің, киелі жер екенсің, байтағым сен екенсің, кең екенсің, үйрек екенсің, ер екенсің. Сарарған арман екен, бақытқа толған екен, елімнің астанасы болған екен, гүл болған екен, арман екен. Сарқан сағынышым басылмаған, орман гүл жүзінде жасыл табан. Арман жолда шыдап жүргендердің жарқылдап жаным қошып қасыңдамын. Сарқан түр екенсің, киелі жер екенсің, байтағым сен екенсің, кең екенсің, үйрек екенсің, ер екенсің. Сарқа арман екен, бақытқа толған екен, елімнің астанасы болған екен, гүл болған екен, арман екен. Аяулы арман қалам, алып ұртам, шырағы жұлдыздарым жамылғандан. Халықтың жарқыраған үміті боп, жазай бір гүл астанам табылғанда. Сарқан түр екенсің, киелі жер екенсің, байтағым сен екенсің, кең екенсің, үйрек екенсің, ер екенсің. Сарқа арман екен, бақытқа толған екен, елімнің астанасы болған екен, гүл болған екен, арман екен. Гүл арман екен, арман екен. Үлкен тағы да бір бейма ортаға мына құрметті қалай сіздердің құрметтеріңізге Жұлдыз ханымның құрметіне бір қатырып тұрып бір би ал ортаға қарай келіңіздер.
билеп барып отырсақ дейді. Ендеше жалғыздықпен абырды қосып жатырмыз екен. Атайым 82 бірінші группадан бар ма? Қолдарыңды көтеріп қойыңыздар шықады. Атайым ортаға келіңіздер. Атайым 82 бірінші группалар ортаға келіңіздер. Құрметті қонақтар, осыдан 30 жыл бұрын мен өзім атайым 80-ні жылы сіздерден 2 курс жоғары оқыдым. Осы бір барлықтарыңызды танимын осы группалардан. Өйткені мен осы Ерболатпенен, Әділбекпен, Тұрақпенмен бірге бір комнатада тұрғанмын. Содан бері білемін. Теперь я. Это АТМ 82-1. Самая дружная, самая хорошая группа, которая большим составом приехала на встречу с выпускниками. И я очень рада, что мы все здесь сегодня собрались. Хорошо сама микрофон взяла, да? Всегда инициативу беру. Да.
Поэтому, дорогие друзья, я очень рада была с вами сегодня встретиться. Со всеми присутствующими тоже, потому что у нас действительно вся эта юность, наша студенческая жизнь прошли в хорошем, добром, замечательном ключе. Я уверена, что все то лучшее, что вы взяли с института, вы пронесли через вашу всю жизнь. Я уверена, что в ваших семьях все здорово и замечательно. Дай Бог всем здоровья, счастья и вашим семьям тоже. Итак, я рада встрече. Dostlar, ben bunu görmeyi, başka bir gün doyuruz, очень важно. Это у нас самый большой праздник, потому что у нас 30-летие окончания института нашего. Вот. Сейчас это, как сказать, например, такой день, который у нас никогда и не повторим никогда вот такой. И так и никогда не соберем. Значит, самый для нас дорогой день. Вот. Вам желаю здоровья. Я, например, первый путь был старший рыцарь. Регулар Исм. У меня в группе вот концов Тимур. Ну, правком не мог приехать. Ну, на работе был. Палатным методом работал. Ну, треугольник твой. Так. Вот. Ну, здесь познакомиться никак. Нужно, да, думаю? Да. Ольга Пасилевская. Надо ее сказать, потому что она из Москвы приехала. Вот. Спасибо ей. В институте я учила казахский язык, а Ербулат хорошо научился по-русски говорить. Вот. Мы с ним в тесной связке все эти 5 лет институтских прошли. Он контролировал меня, а я делала все возможное, чтобы понравиться ему, чтобы он не отвечал мои пропуски. Темірбек, астында жолдасы это Ұрскүл, Жұбайы жолдасы. Ақтөбе. Газ саласында жұмыс істейді. Әлібек, осы Алматыда тұрады. Все. Здесь, в городе, в Алмате. Ботагөз Умарова. Рядом моя половина, супруга. Но она на один курс от нас младше. 83 АТМ. Жанат зовут ее, это моя супруга. Рядом Алмаз Сейтимов. Тоже в первой группе здесь, в городе, в Алмате. Самый красивый парень. Здесь написано, супруга Ербулат, а ты оставил. Тимур Айшанов, контор группы составный приехал. Спасибо ему тоже, что с нами вместе. Вот. Айка, Абштаб, все знаете. Вот. Тоже в первой группе с нами отдаемся. Рядом Трапбай Сейдагалиев. Зам старший. Вот помощник. Сейдагалиев, Трапбай, рядом Гульнара. Живая супруга. Ну это вот внучка. Гульнара Нурпеевичева. Наша группа в Алмате. Рядом Оля Архипова. В Алмате. Наташа группа. В Алмате. Савчан. Первый группа. Лаптюбинский. Рядом супруга Амина. Вот состав первой группы. Я хочу теперь передать Артурову моему. Тимур. Құрметті азаматтар, құрметті достар, дорогие друзья, сокурсники, очень прекрасный вечер.
моменты. Через 30 лет организовать такую встречу, прежде всего, bizim Хайратқа большой рахмет. Это очень сложно. Все, как говорится, состоявшиеся в жизни люди, у каждого свои проблемы, своя работа, как говорится, с каждого, тем более летний период, во время экспо приехать, собраться в Алмате, это, можно сказать, большой подвиг. Кто-то Хайрат, да, Гульжан, вам большой рахмет. Если есть возможность, надо грамоты учить. А именно всем здоровья, счастья. Я не думаю, что через каждые 30 лет сейчас надо каждый год ездить. Құрметті курстастар, бұрынғы 30 жылдан кейін кездесіп жатырмыз. Рахмет организаторларға, Қайрат бастаған, қарындасымыз бар, рахмет сіздерге көп-көп. Дендеріңізге сау тілейміз. Атырауға демасаңдар есік ашық, чатта телефондарымыз бар, хабарласаңыздар, вокзалдың түбінде тұрамыз, вокзалды ашып қоямыз. Пожалуйста, келіңіздер. Бәріңізге бақыт тілеймін. Счастья вам всем. Дорогие друзья, я просто счастлива, что мы собрались здесь все вместе. Может, кого-то не вспомнят, но сейчас раз и все вспомнили, правильно? Или заново познакомились. В общем, спасибо, что вот мы все собрались здесь. Огромное спасибо, конечно, Гуле. Это она молодец. Все организовала, что на себя взяла. И спасибо всем, что вы пришли. И мне тоже, что я пришла. Құрметті достар, сонау март айынан бері шулатып келе жатқан бүгінгі күн жетті. Міне барлықтарына сәттілік, жақсы отырыс тілеймін. Барлықтарыңызға денсаулық болсын. Осыны ұйымдастырып жатқан Ерболат бастамастан мартта идея шықты. Оны ары қарай жалғастырған Қайрат Қамындағы рахмет. Онан кейін бағытта Чотас, Шаттас, Айка, Гуля, сіздерге мыңда бір рахмет. Осы барлығымыздың басын барлық жұмыстарды істеген, тапқан, кейбіреумен кейде чат арқылы ұрысып та қалғандар көріп отырмыз. Сондықтан мыңда бір рахмет барлықтар. Міне бұл 30 жылдан кейін өте жақсы Әбекен. Конечно, Абдуразақ. Әбеке. Абдуразақ отдельно. Қайда. Әбекен, мы барлық жұмыс атқарады, бірақ тығыл жүретін әлі жүрді сол. Сондықтан барлықтарыңызға рахмет, келгендеріңіз үшін рахмет. Енді қазір бұрын білесіз көбін мен Қазалыда туып өстім. Қазалықты мектептен қазір мен Ақтөбе қаласында тұрамыз. Ерболат бәріміз бірге жұмыс істейміз. Темірліктермен осы Сұлтан барлығымыз араласып тұрамыз. Мұхаммед Қазы деген бар, естеріңізде болсын. Ол Бақтыда сәлем айтып жатыр. Кеше жетісіне Бақтыға болмақ бар. Сәлем айтып жатыр барлықтарыңызға. Сондықтан зор денсаулық, бүгінгі кешті жақсы өткізуге барлығымыз атсалысайық. Мынау өзімізден кейінгі ұрпаққа есте қалады. Міне ISO 82 осындай 30 жылдық өткізілген деген, содан үлгі алайық деген біздің кейбір жасаған мына сценарийдағы кейбір үлгілерімізді солар алса, біз үлкен жетістікке жетістік деп есептейміз. Сондықтан барлықтарыңызға денсаулық, отбасыларға бақыт, бала-шағаларыңның тең отырып қызығын көріңдер, шөп көріңіздер, шөпшектің қолынан май жеп отырыңыздар. Үлкен қарт ана болыңыздар. Міне Ерболатты осыдан 30 жыл бұрын шашып бұйра әдемі жігіт болатын. Атыраудан қыз алды таққа, қасқа бас болыпты. Тек қана өзгермеген өне тұрақбай, кәм, бәрін банкіге сап қойғандай әдемі өтір қапты. Құрметті қалай, мына мерекелеріңіз құтты болсын деп отырып, сонау студенттік кезде 80-ші жылдарда, 82-ші жылдарда Modern Talking'ге Бунемге билетіміз, дұрыс па? Сол бір күндерді еске алайық та мына Modern Talking'ті сіздерді құрметтеріңізге арнаймыз, құрметті ханымдар мен мырзалар. Осы кешті ұйымдастырған Ақштат сияқты, Гулия сияқты, Қайрат сияқты жігіттерге үлкен рахметтерін айта тұрып, барлықтарыңызды ортаға биге шақырамыз. Let me say it, that's all right. Speak the just wanna play the front to the front, then the back to the
Сіздерге қандай музыка сіздерге? Современный ме? 80 жылдан бір современный музыкадан қойып отырайық. Ба? Ендеше құрметті қонақтар, осы АТМ 82-нің қыздарының құрметін арнаймыз. Ортадан кетпеңіздер. Заявка беруге болады біздерге. Қандай музыкалар бар, компьютерден бәрінен сіздерге қойып береміз, дұрыс па? Уважаемые однокурсники, сейчас только что АТМ 82.1 представили Оля Басевская. Прилетела из Москвы ради этой встречи. И у нее есть очень такое теплое пожелание. Оленька, сюда. Просим. Просим. Достар, біз сіздердің барлықтарыңызге бүгін өздеріңізден сыйлық алып келіңіздер деп сұрағанбыз, иә? Сол сыйлықтың біреуінің реті келіп қалды. Оля сол алыс жерден Москвадан бізге кездесу үшін келді. Солай ғой? Сондықтан Оляға бізге сегодня всех, каждого ждет замечательные подарки, сюрпризы. Самый главный подарок для Оли. Дорогие друзья, мне сейчас Гуля подарила сундучок для... Это Кайрат привез. Очень приятно сейчас. Для драгоценностей. И сказала, чтобы я прошла по рядам и собрала драгоценности. Да, Гуль? Чтобы напомнила его. Но это на самом деле шутка для того, чтобы поднять вам настроение. Спасибо большое. Я очень рада. Будем общаться, будем встречаться. Я очень рада.
Полное счастье в этом. Ребята, подарки только начались. Все еще впереди. Ал құрметті ханымдар мен мырзалар, көтеріңкі көңіл болып, мінекей алып қойыңыздар сол подарок үшін, ойнап үшін. Очень вкусное, горячее принесли. Ешьте, пока не остыло. Приятного аппетита. Алып қойыңыздар алдарыңыздан. Осындай отырысқа біреу келіпті. Неге 100 грамм алмайсың десе, алмай отыр дейді. Алмасаң да жаным ау, міне жерге дейін ғана көтерші десе, ары қарай мені ылғи кетіп қалады деп ойлады дейді. Сондықтан да алдарыңызда достарыңызда алып отырыңыздар. Асу 82 бірдің жігіттерін тоғылты болатып ортаға шақырайықшы қыздар мен жігіттерді. Асу 82 1. Асудың қыздары ең әдей болыңдар. Ақындаған, жалындаған, табылмаған елдің өмірі. Бабасының жүргісінен жанылмаған бұл қазақтың жігіттері. Енді алатын тұлпары, қияшықтың сұқары, қаны қазақ қайнаған ұлылардың ұрпағы. Өз елінің ұлтаны, ойлаған ұлттары. Көк байрақтай желбіреп, көк аспанда шырқады, жігіттердің сұлтаны, қазағымның жігіттері. Ұстарыстарыңыз қайсы? Инабатты қазақтың қыздарымыз ер адамдар тұрғанда қыздар сөйлемейді. Осы жігіттерге сөз береміз. Құрметті тойшы қауым, құрметті курстастар, осыдан 30 жыл бұрын Асу политехникалық институтын бітірген осы мамандығы бойынша енді бүгін 30 жылдан кейін кездесіп отырмын. Мен қуаныштымын. Осы тойға келерден бұрын ойланып едім, қалай келем, кімді көрем. Енді мына қазір көріп, осы келген қонақтармен бірге құшақтасып, қауышып осылар өздерінің қуаныштарын бірге білісіп отырмыз. Рахмет сіздерге. Мен Атыраудан келдім. Енді өмірде 30 жылда түрлі жағдай болып жатыр. Оның бәрін айтып жату не? Әрине қуаныш та бәрі де болып жатыр. Балдарымыз өстіп ер жетіп, аталы болып жатырмыз. Немере сүйіп отқаныңызда бәріңізде қуаныштарыңыз, ұрпақтарыңыз өсіп жатқанына қуаныштымын. Соған ұзағынан бола берсін деймін. Ал енді осы отырыс әрқашанда қуаныштың жерде жаңа айтып жатыр ғой, Асу 82 1-де, мына жерде 2 де бар деген сияқты осы барлығы. Былай айтқанда сборная Казахстана, короче. Сборная Асу, айтып отырмын енді жаңа. Рахмет сіздерге. Мына қыздар жалғастырады. Құрметті достар, жолдастар, ұстаздар, бүгінгі кездесуіміз құтты болсын. 30 жыл деген аз жыл емес. Көргенімізге қуаныштымыз. Действительно, 30 жылда бәріміз өзгердік. Бірімізді танып жатырмыз, бірімізді танымайтынбыз, бірақ көңіліміз өзгермеген. Жаспыз, сондықтан көңіліміз әрқашан жас болсын. Жастыққа оралайық. Жаңағы Совет одағы кезінде оқыдық, бітірдік, маман алдық. Қазір басқа заманда өмір сүріп жатырмыз. Көп нәрсе өзгеріп жатыр. Бірақ кішкене бір 5 минут жүзімізге қарап, бір-бірімізді танып жатырмыз. Сондықтан осындай әрқашан бірімізді танып жүрейік. Ниетіміз тура болсын.
мынау өсірген ұл қыздарымызбен қызығын көрейік, немере көрейік. Сөйтіп қуаныштарда жиірек кездесейген, 30 жыл деген енді келесі 30 жыл ұзақ енді. Сондықтан әр 5 жыл сайын ма кездесіп тұрайық. Сондай қуаныштар бола берсін. Құрметті АИСУ 82, сіздердің барлықтарыңызды көргенімізге өте қуаныштымыз. Енді осы жерде тұрғанның барлығы АСУ 82, негізінде АСУ специальності біз 6 май күні кездескенбіз, өзіміз сіздерге де сол кезде айтып едік, біздермен кездесіңіздер деп. Бірақ енді күні осы күнге белгіленгеннен кейін сіздермен кездесіп жатырмыз, өте қуаныштымыз. Біздің енді бұл жерде тұрған сол өткендегі 6 майдағы кездесуден кейін қалған бір-бірімізге деген ыстық лебіз, сағынышымыз басылмай, міне бүгін сіздерді де көруге келіп отырмыз. Бұл жерде жалғыз АСУ 82 бір емес, бұл АСУ-дің барлық 4 группасының 4-еуінен де осы оқыған құрдастар тұр. Осы сіздердің алдыларыңызда енді мен бұлай таныстырып шығайын. Барлығымызды, біздің ортада отырған ең сыйлы құрметті біздің жігіттер. Осы жігіттерден бастайық. Мына тұрған Бекзат, осы Алматы қаласында тұрады. Бір мекеменің информатика мекеменің үлкен бастығы. АСУ 82 бірде оқыды. Одан кейінгі біздің, мен өзім шынын айтсам, өте қуаныштымын, мен группаласым. АСУ 82-де оқыған Мұрат Есмұханов. Мұрат мені танымай қалды. Енді қайтадан танысып жатырмыз екеуміз. Мұрат, одан кейінгі осы отырыстың ең басты ұйытқысы, сондай жаңағы белсенділердің бірі біздің Айнагүл Тешілбаева, АСУ 82-ден. Одан кейінгі тұрған Гүля Құрманбекова, АСУ 82-4. Одан кейінгі белсенді қыздардың бірі, менің 30 жылғы подруга дней моих суровых дейді. Гүлжан Нұржігитова, АСУ 82-4. Негізі осы отырыстың ең басты ұйытқысы, чат құрылғаннан кейін, одан кейін Қапшағайда кездесеміз, анда кездесеміз, мында кездесеміз деген көп әңгіме болды чатта. Бірақ соның барлығының ұйытқысын бір күнде бір нүктеге қойып шешіп, соны көш бастап келген осы Гүлжан, оны ер азамат болып қолдап, өз алып келген Бекзат, одан кейін қалған құрдастар АТМ 82, одан кейін барлықтарыңыз осы жерге келіп қосылып жатырсыздар. Енді біз сізде бөлінбейміз, бәріміз құрдас. Сонымен өсіп міне қуанышта тұрмыз, қуанышымыз сыймай жатыр. Негізінде біз барлығымыз, көбісіміз осы жерде тұрғанды, көбісіміз жатақханада бірге тұрғанбыз. Сол кезден бір-бірімізде есімізде қалғанбыз. Сол кезден бастап шын жүректен өзім шындығында айтқанда барлықтарыңызды көруге асықтым. Өйткені біздің жастық шағымыз, балалық шағымыздағы бір жылы күндер, ештеңені ойламай, ештеңеге қарамай, бар ма жоқ па деп бірге қарананды бөлісіп, шайды бірге ішіп, бірімізге біріміз күліп, қарап ойнап, сондай макаронды жеп деп отыр. Қуырған макарон мен қуырылған пиязды жеп бірге өткізген құрдастарымыз. Енді міне мен сіздердің алдыларыңызға, назарларыңызға Алзия, АСУ 82-1 Казкоммерцбанкты ашып, осы күнге шейін сол банкта үлкен маман болып отырған. Алзия, хочу еще предоставить... Хочу предоставить вам ваше внимание. Аида бұл кісіде полковник пенсияда, біздің ішкі істер милицияда істедің, Аида? Біразын жоқтан шығарсың, наверное. Ол кезде көшкенсіз, бүгін жақсылап танысқанымыздар. Аида біздің сондай милицияның маманы, Аида 82-1.
Енді мынау өзіміздің қыздарымыз Сәш, Асу 82 біз Шырайлы Шымкенттен кезімізде да осы чаттан көріп жатырмыз, мына 30 жылдан кейін Сәшті көріп жатырмыз. Өткенде кездесуге келген жоқ, өте қуаныштымыз. Инженер-проектировщик. Казнихин проект города Шырайлы Шымкент. Енді өздеріңіз білесіздер, бұл сіздердің АТМ-нің келіні, біздің Асудың күйеу баласы, Сұлтан соның жұбайы, сүйікті де сүйкімді Ғалия, өте қонақжайлы, барлықтарыңыз көріп жатсыздар чатта. Ғалияның отбасында Шымкентте болмаған адам жоқ шығар. Хочу вам предоставить нашего министра Советов Лариса, АСУ 824. Хочу, Лариса, тебе слово предоставить. Ребят, очень рада сегодня снова всех вас увидеть. Мы не так давно встречались с нашим потоком. У нас так замечательно прошла встреча. Вначале, когда мы друг друга увидели, мы не поняли, с кем мы разговариваем. Нам пришлось всем заново знакомиться. Но когда мы сели за стол, стали говорить тосты, стали вспоминать наше прошлое, мы увидели лица друг друга и поняли, что мы совсем не изменились. Мы видим те же лица, те же глаза. Было очень много интересных тем, которые мы вспоминали. В общем, было замечательно. Поэтому я хочу выразить свою благодарность организаторам этой встречи, потому что мы вновь встретились со своей молодостью, встретились еще с одними нашими друзьями, ребятами с потока АТМ. Мы все очень тесно связаны, у нас были какие-то отношения, были дружеские отношения, мы ездили вместе в колхозы, ходили на дискотеки. Было очень интересно вместе проживать эту студенческую жизнь. Поэтому очень рада вас всех видеть. Давайте поднимем бокалы за эту встречу, за нас, за всех, за то, что вы все прекрасно выглядите, за все, чего вы добились в этой жизни. Очень рада вас всех видеть, за вас, за всех. Давайте выпьем. Прошу поднять бокалы. Все вот поднимаем. И вот сейчас продолжает группа АСУ-82-4. Я подружка Лариски. Так, прошу, вы поднимите, пожалуйста, все бокалы, потому что я тоже буду говорить, и уже будет скучно слишком, если сейчас не выпью. Правильно. Бокалы! Все, быстро все. Выпили тост, а кого отдельно выпьем. Ребята, я вот всех хорошо вас помню. Я вот помню то время, да, мы были такие счастливые, беззаботные. Я помню вот всех, потому что мне все казались очень красивыми. Все такими оказались остроумными и умными. И вот сейчас я хочу сказать, что у меня дома есть такая тетрадка, куда я все записываю. У меня там все списки есть. И самые, вот последний список, да, вот я завела. Раньше у меня были черные списки, еще какие-то, а сейчас я завела список самые счастливые моменты моей жизни. И самое интересное, что в этом вот списке вот АСУ, да, на 3-м месте стоит. И там у меня очень много ребят, которые и АТМщики. Я вот там помню и Алихан, и Эрик, и Нурболат, и Кайрат. У меня там в этом же списке есть по-любому. Это самые счастливые мои моменты жизни. И у меня там и Гульжан есть. Слышишь, Гульжан? Тоже счастливые моменты моей жизни. Там и Ляза есть. Я Лязу, я тебе все время за Лязу беру. Я Ляза плюс я напишу. И Лариска есть. И очень многие ребята. Я хочу сказать, что вот поэтому я с таким удовольствием пришла на эту встречу. Вот, я безумно рада. И я хочу, чтобы вот я уже сказала, что сегодня пришли самые беззаботные, самые счастливые люди сюда. Вот. Нас не отягощают другие какие-то заботы. Я желаю всем здоровья, счастья и предлагаю почаще встречаться. Ну хотя бы не через 30 лет, но через 5 лет. Давайте вот так. Давайте выпьем за наш тост. АСУ-84. Гип-гип, ура! Be
Сіздердің құрметтеріңізге ортадан кетпеңіздер, міне Асуда қыздарына осы бір әдемі музыканы сіздерге арнаймыз.
тамаша биімізді сіздерді құрметтеңіздер. Oynadan